Қайрат Нұртастың әні әйгілі балуан шолақта шырқалмай қалған соң Қайраттың өзін студияға шақырған едік. Бірақ Қайрат келе алмай, орын анасы әрі продюсері Гүлзира Үсенқызы келіп отыр. Қош келдіңіз. Саламатсыздар. Енді жұма күнгі оқиғадан соң Қайраттың көңіл күйі түсіп кеткен жоқ па? Жалпы өзі қазір қайда? Қазір енді тапсырыстармен жүр. Қайраттың енді бос уақыттары өте аз. Бір-екі ай бұрын белгіленіп қояды, сондықтан да Алматыда емес. Ал енді көңіл күйіне келетін болсақ, сол төрті күні біз қатты бір күйіп піскен болатынбыз. Бірақ Астана күніне байланысты Астана қаласында біраз үлкен концерттердің жаңағы ән айтып, сол кезде кішкене бір ұмытқан сияқты алдан. Енді бір сөзін айтқанда, балуан шолақта концерт неге болмай қалды? Әлде біреулер сүріндіру үшін істеген нәрсе ме? Дұрыс түсініңіздер. Бұл Қайраттың ән кеші емес жеке. Бізге келіскені артынан бір он шақты ән айтып береді. Мен балуан шолаққа барсам, Абайдың бойын жабамыз деп қаншама халық жаңа дайын тұр екен. Оған ол жерде қаншама күзетшілер, сақшылар жаңағы жібермей тұр. Сонымен халықты жинап алып өзім айттым, сіздер түсініңіздер, бұл Қайраттың кеші емес, жақсылап оқыңыздар. Каналдың ашылуының жаңағы бірақ сыртқы жарнамасында Қайраттың суреті тұр. Қайраттың суретін салған, халықты жинау үшін, өйткені MC кезет десе оған ешкім бармайды. Бұлай нетсе бармайды, сондықтан халық жинап өздерінің жаңағы каналдың атын шығару үшін Қайраттың атын пайдаланып тұр ғой енді. Бірақ біз айтқанбыз договор бойынша, келісім шартта жаңағы бұл Қайраттың кеші деп жазбайсыңдар, қонақтар деп жазасыңдар деп. Ұйымдастырушылар кінәлап отырсыздар ғой. Бірақ енді сол ұйымдастырушылардың ешқайсы әлімге дейін бір халықтың алдына шығып, болған оқиға бар түсініп берген жоқ. Сіздер енді оларды сотқа бересіздер ме? Сол жерде қаншама халық заявление жазды. Жаңағы жерде қызмет нелері бар, жаңағы милициялар бар, келіп жаңағы халықтың заявлениесін алып, кімнің атына, қай канал, соның бәрін жазған болатын. Және бізде договор бар, келісім шарт бар ғой бізде. Одан кейін ба, жаңағы кішкене қорқыныш пайда болды ма, бүгін енді жандар шығып жаңағы апай кешіріңізші деп сөйлей алмай тұттығып жаңағы. Мен айтам, сен білесің ба бізді халықтың алдында қандай күйде қалдырдың Қайрат екенімізді? Отқа тастап кеттің ғой, сол кезде қайда қалдыңдар? Біреуің келіп жауап берген жоқсың, Қайраттың біреуі тұрып қаншама халыққа жауап берді ғой. Ал мен сол жерде мысалға халықтың Қайратқа деген үлкен сенімі, махаббаты үшін мен өзімді өзім ұстап тұра алмадым, сол жерде көзіме жас келді жаңа жерде. Енді бұл бірінші жағдай емес қой. Алдымен Прайм Плазада болған шу шыққан есіңізде, одан соң Жарылқап Қалыбайдың Республика сарайында концерт өтеді дегенде Қайрат қатыстырылмайды деп тағы шу шықты. Жалпы енді осындай нәрселердің көбеюіне Қайратты көре алмайтын адам кім сонда? Несінде ол жерде Қайратқа кім екенін білмеймін, бірақ бір не түсіпті, телефонның қоңырауы түсіпті. Біз негізі үш өлең айтады деп барған. Бірақ өлеңге рұқсат беріп, бірден артынан ведущийлер шықты дағы, сөйтті дағы Қайрат бір өлең айтпа, бітпестен уже жаңағы сен біттің деген сияқты артынан шықты да. Осы мен мысы басылып қалсын, Қайраттың несі нетіліп қалсын деп Қайратты он жерден бас бастағанмен біз бәрібір жаңағы сағымыз сындырмаймыз, біз қайта алға ұмтыламыз. Кім тосқауыл беріп отқанын, кім жолын жауып отқанын, оның бәрі бізге жұмбақ, біз білмейміз бірақ. Енді осы концертте де байқасаңыз халықтың ашу-ызасы өте қатты болды. Сіздердің тараптарыңызға айтылған артық ауыр сөздер болды ма, тиді ма? Білесіз ғой, енді қаншама адам оның ән айтса болды деп тұрғанмен ішінен бір 10-15 адам шығады. Арасында жүріп сөйтіп халықты даурықтырып жатыр да. Халық қанша түсініп тұрса да әлде соларға шоқ салып отыр да, даурығып ұрысып үшін. Енді олардың қалауы менің ойымша тағы да бір жаңағы көтерілістің болып кету еді. Үлкен көтерілістің болып Қайраттың жаңағы халықтың алдында абыройсызданып сөйтіп біздің тағы да не болуымыз еді. Мүмкін мына Астана тойына қарсы мына жерде жаңағы осындай болсын деген оймен ба, сол бір тойдың алдын ала ма, бір әдейілеп істейтін сияқты менің ойымша ше. Қайрат, алдағы уақытта да халықты жақсы әндермен қуанта берсін дейміз. Алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге рахмет.